Математика пәні тақырыбы есептеудің және есептерді шығарудың тиімді тәсілдері. Бүгін 3-4 амалмен орындалатын есептерді әртүрлі тәсілмен шығаруды, тиімді тәсілді анықтауды үйренесің. Балалар, біз білетініміздей көбейтудің 3 қасиеті бар, соны есімізге түсірейік. Бірінші қасиеті ол көбейтудің ауыстырымдылық қасиеті. Яғни көбейткіштердің орнын ауыстырғанмен көбейтіндінің мәні өзгермейді. Мысалы, 3 көбейту 4 тең 4 көбейту 3-ке. Көбейтудің үлестірімділік қасиеті. Яғни, қосындыны санға көбейту үшін әр қосылғышты сол санға көбейтіп, сонда шыққан көбейтінділердің мәндерін қосу. Мысалы, жақша ішінде 5 қосу 3, көбейту 2. Яғни, қосылғыштарды көбейткішке жеке-жеке көбейтеміз. 5 көбейту 2, қосу 3 көбейту 2. Көбейтудің терімділік қасиеті. Көршілес көбейткіштерді олардың көбейтіндісімен алмастырғанда көбейтіндінің мәні өзгермейді. Мысалы, мен сендерге 8 көбейту 4 көбейту 6 өрнегін ұсынып тұрмын. Қазір мен осыған терімділік қасиетін қолданамын. Яғни 8 көбейту 4 көбейту 6 көбейткішін жақшаға алдым. Немесе 8 көбейту 6 көбейткішін жақшаға алып, 4-ті жақшаның сыртына шығарамын. Тиімді тәсілмен есепте. 25 көбейту 76 көбейту 4. Бұл өрнектің мәнін табу үшін терімділік қасиетін қолданамын. Яғни балалар, бірінші мен 25-ке 4-ті көбейтіп аламын, сосын барып оған 76-ны көбейтемін. Себебі мен білемін 25-ті 4-ке көбейткенде 100 екені. Яғни 100-ге 76-ны көбейткенде 7600 шығады. Екінші мысал. 8 көбейту 30 көбейту 25. Болғанда терімділік қасиетті қолданамын. Яғни бірінші 125-ке 8-ді көбейтемін. 125-ке 8-ді көбейткенде 1000 шығады. 1000-ды 30-ға көбейтемін. Яғни бұл өрнектің мәні 30 000. Оқушылар, дәптерді ашып, бүгінгі күнді жаз. Көркем жазу керек екенін ұмытпа. Төменде берілген тапсырмаларды орында және есіңе сақта. Бүгінгі тақырып тиімді тәсілмен есептеу. Яғни берілген есептердің барлығы осы тиімді тәсілмен есептеуге арналған.